Қарағанды облысында өрт қауіпінің жоғарылайтын маусымында 209 мәрте қызыл жалын тұтану оқиғасы тіркеліпті. Дала алқаптарын өрт шарпуы негізінен отты абайсыз қолдану және ауыл шаруашылық техникасынан шығатын ұшқындардың себебінен болады дейді мамандар. Осы жаздағы қатты ыстық және желді құрғақ ауа райының салдары табиғи өрттер санының өсуіне ықпал етуде. Вот она, Караганда в дыму будет вся. Степи горят. Горит Абайский район, Царепта. Аяқ асты орналатын тілсіз жау дер кезінде сөндірілуде. Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті тұрғындарға табиғат аясына демалуға шығатын сәтте қатаң сақ болуға шақырады. Яғни сөндірілмеген темекі тұқылын сіріңкені тастамауға шоқ, сондай-ақ сынған шыны тәрізді апатты жағдайды туғызатын факторларды болдырмауды сұрайды. Дала жұмыстарына тартылған адамдарға орман дала алқаптарындағы өрт қауіпсіздігінің негізгі шаралары туралы нұсқау берілуі тиіс. Орман аймағына сондай-ақ елді мекендерге жақын орналасқан дала өрттерін болдырмауда сақтық шараларын сақтаған жөн дейді төтенше жағдайлар департаменті мамандары.